31 шарына әлеуметтік жағдай төмен тапқаны тамағы мен киімінен артыла қоймайтын көппалалы отбасыларға көмек көрсетуін жалғастырады. Осы аптада анашым біз үйдеміз бағдарламасын Ирина Советжанқызы жүргізді. Өйткені сөздің шыны керек бағдарламасының авторы үшін көппалалы тұрмысы төмен отбасылардың жағдайы өте жақсы таныс. Журналист бағдарлама кейіпкерінің өтініші бойынша қонақ жүргізуші болмақ. Кейіпкерінің кез келген өтініші мен тілегін балаларының арманын орындауға асығатын анашым біз үйдеміз бағдарламасына бұл жолы Алтай Молдабеков пен Айғанша Сәрсенованың шаңырағы қонақта. Төрт баласы бір бөлмеде ойнап, сабағында сол бөлмеде орындап, ұйықтайтын жанұяның жағдайын жоба қалай жайлы етті. Балалардың бар арманын орындауға бағдарлама қанша уақыт арнады? Бұл сауалдардың жауабын осы жексенбі күні сағат 21:30-да Ирина Советжанқызы тізгін ұстаған анашым біз үйдеміз бағдарламасынан көре аласыздар. Тұрмысы төмен көпбалалы отбасының үйіне жөндеу жұмысын жүргізгеннен гөрі тамағын тауып ішу де оңай нәрсе емес. Және ол кейіпкерлердің көбін мен үйлеріне барып көрдім. Шын мәнінде ол кісілердің тапқаны күнделікті наннан артылмай отырған отбасылар.